Ана мен баланы қорғау бойынша материалдар топтамасын жалғастырамыз. Әр емханада ана мен баланың денсаулығына жіті назар аударылады. Мәселен, Жанұя емханасында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен ЮНИСЕФ ұсыныстарына сәйкес келетін баланы емізудің барлық принциптері қолданылады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Баланы табиғи жолмен емізу әр ананың өз таңдауы. Дегенмен ақ халатты абзал жандар ана сүтінің балаға өте пайдалы екенін айтады. Мысалы, олардың айтуы бойынша ана сүтімен қоректенетін балалар туғаннан анағұрлым дамыған, олар қоғамда жақсы бейімделетіні дәлелденген. Өйткені емізу тек тамақтану емес. Бұл процесс арқылы ана баласына мейірімін, махаббатын береді. Емшек сүті табиғатпен беріледі. Өйткені тек ананың сүті ғана нәресте үшін өте қолайлы болып табылады. Емшек сүтінде барлық қажетті компоненттер мен дәрумендер бар. Баланы емізу оңтайлы мерзім 2 жасқа немесе одан да көп уақытқа дейін ұсынылады. Емізудің артықшылықтары: толық қанды қоректену, жеңіл қорытылады, инфекциялардан қорғайды, ана мен баланың арасындағы байланысты қалыптастырады, баланың дамуына әсер етеді, ананың денсаулығына пайдалы. Жанұя емханасында балаларды дамыту кабинеті бар. Онда ерте жастағы балаларды күту бойынша кеңес беру және аналармен олардың отбасыларына тәрбиелік дағдыларды қалыптастыру, қарым-қатынастың маңыздылығын түсіндіру бойынша іс-шаралар өткізіледі. Баланы дамыту бөлмесінде ерте жастағы балалардың күтім мәселелері бойынша кеңес беріледі. Аналар мен олардың отбасыларындағы ата-аналық дағдыларын қалыптастыру, баланың дамуы үшін ойнау, кітап оқу және де қарым-қатынастың маңыздылығы туралы іс-шаралар өткізіледі. Жүкті және бала емізетін әйелдерге дұрыс тамақтану туралы, отбасын жоспарлау, жүктілік және ана сүтін мен емізудің қамтамасыз ету туралы ақпараттандырамыз. Баланы дамыту кабинеті сонымен қатар аутизмге арналған модификацияланған скринингтік тестілеуді, науқас балаларды үйде күту және психофизикалық дамуында мүмкіндігі шектеулі балаларға кеңес беру, тұрмыстық зорлық-зомбылық пен балаларға қатыгездік көрсетудің алдын алуды ұсынады. Тахмина Талибжанова, Ислам Худиярбек, Ернар Сатыбалды, 77 News.